Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен дәмді пирожкидің жасалу жолымен бөлісемін. Қамыры жақсы көтерілетін және салмасы да өте дәмді болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ең алдымен 150 грамм жылы сүт, 150 грамм жылы су және 1 ас қасық қант, 1 ас қасық ашытқы және 1 шай қасық тұз, 2 ас қасық май. Ұнды електің көмегімен өткізіп, жұмсақ қамыр елейміз. Сүт пен суымыз міндетті түрде жылы болу қажет. Қамырымыз көтерілмей қалуы мүмкін. Жұмсақ қамыр илеп болдық. Енді бетіне май жағып, бетін жауып, жылы жерге 1-1,5 сағатқа қоямыз. Енді салмасын жасауға кірісеміз. Пияз бен картопты қуырып алдым және тұз салып араластырамын. Мен салмасын қуырып жасаймын. Сіздер алдын ала қайнатып жасасаңыздар болады. Картопымыз қуырылып болды. Енді езіп пюре жасаймыз. Қамырымыз жақсы көтеріліп ашыды. Енді оны бірнеше бөліктерге бөліп шығамыз. Біраз көтерілгенше бетін жауып 15-20 минутқа қоямыз. Салмасын салып, ортасына жан жағын қуырған кезде ашылып кетпейтіндей жабыстыру қажет. Енді қызып тұрған майға 2 бетін қуырып аламыз. Картопты пирожкиларымыз дайын болды. Рецепт ұнаса, лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Ас болсын.